Павлодарда Қазақстанда атом электростанциясын салу мәселесі бойынша қоғамдық тыңдау өтті. Энергетика саласының сарапшылары мен Қазақстандық атом электростанциялары компаниясының қызметкерлері тұрғындармен кездесті. Мамандардың айтуынша, ерте ме, кеш пе көмір қоры сарқылады. Ал баламалы қуат көзін өндіретін кәсіпорындардың елді электр қуатымен толыққанды қамтуға қауқары жетпейді. Бұл мәселені атом электростанциясын салу арқылы шешуге болады. Оған Қазақстанның әлеуеті жетеді. Бірінші мемлекет емеспіз. Ол атом электростанциясын салып отырған, егер дамыған мемлекеттерді қарап отырсақ, бір Францияның өзінде ғана 80% электроэнергия сол атом электростанциясы шығып отыр. Неге десеңіз, ол өте тиімді. Екіншіден, ол экономика жағынан жақсы. Өйткені атом электростанциясының шығарған электр жүйелігі бағасы дем аз болады, чем угольный дейміз ғой, ГРЭС тэцтерден көрге. Сондықтан да Қазақстанымыз егер даму керек десек, ол сұрақты бүгіннен бастап шешіп бастау керек деп ойлаймын. Атом электростанциясын салмастан бұрын референдумға дейін халықты атом электростанциясы құрылысы жөнінде қалай салынады, не үшін бізге керек деген сияқты сұрақтармен таныстыру мақсатында бұндай шаралар өткізілуі тиіс деп ойлаймын. Өйткені адамдар енді референдумға барғанда өздері білу керек қой, не үшін жаңа дауыс беріп жатқан бұл мәселенің жайын мән жайын білмей оған мәселе жоқ деп жауап бергенде ол қате пікір болуы мүмкін ғой.